Нұрсұлтан қаласында кәмелет жасқа толмаған екі қыз баланы көлік қағып кетті. Олардың біреуі жетіде, екіншісі небәрі бір жаста. Екеуі де қалалық балалар ауруханасына жеткізілді. Дәрігерлердің хабарлауынша бүлдіршіндер аман, тек біреуіне медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Оқиға бүгін таңертең Бурабай көшесінде болған. Полиция департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша көлікті 73 жастағы азамат тізгіндеген. Жол апатына қатысты сараптама тағайындалды. 7 жасар бала алған жарақатының салдарынан балалар ауруханасына жеткізілді. Екінші, 2019 жылы туылған бала медициналық көмек көрсетілгеннен кейін үйге жіберілді. Қазіргі уақытта аталған факт бойынша анықтау жұмыстары жүргізілуде. Көп бейінді қалалық нөмір 2 балалар ауруханасына 2012 жылы туылған қыз бастың жабық жарақатымен ауруханаға түсті. Дәл қазір нейрохирургия бөліміне орналасқан. Денсаулық жағдайы орташа ауырлық дәрежесінде боп есептелінеді. Және де 2019 жылы туылған қыз желке аймағының жұмсақ тіндерінің контузиясының диагнозымен түсті. Ол амбулаториялық бақылауға травматологтардың, яғни дәрігерлердің бақылауына үйге жіберілді.